Саламатсыздар ма? Алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжі есептеу техника және программалық қамтамасыздандыру мамандығының арнайы пәні оқытушысы Устенов Саламат Жоланович. Объектілі бағытта бағдарламалау негіздері пәні бойынша. Сабақтың бүгінгі сабағымыздың тақырыбы C++ тіліндегі мәліметтер типтері. Сабақтың мақсаты оқушыларға C++ тіліндегі мәліметтер типтері туралы толық мағлұмат беру. Оқушылардың алған білімдерін дамыту. Патриоттыққа, жауапкершілікке тәрбиелеу болып табылады. C++ тіліндегі типтердің жіктелуі. Типтер скалярлық құрамдас болып екі топқа бөлінеді. Скалярлық типтер арифметикалық, яғни бұл жерге бүтін типтер жатылған. Және нұсқағыштар. Яғни бұл жерге жылжымалы типтер жатқызамыз. Құрамдас типтер, массивтер, аралас құрылымдар болып бөлінеді. Базалық арифметикалық мәліметтер типтері. Бүтін сандық типтер және нақты сандық типтер болып екі топқа бөлінеді. Бүтін сандық типтерге шар, инт жатқызамыз. Нақты сандық типтерге float, double жатқызамыз. Өлшемнің екі модификаторы бар, қысқа және ұзын. Таңбалардың екі модификаторы бар, таңбалы және таңбасыз. Таңбалы модификаторлар тек бүтін типтерге қолданылады. C++ тіліндегі деректердің типтері. Яғни кесте бойынша қарасаңыздар, типтер берген деректердің олардың өлшемі, мәндер диапазоны және типтің эквивалентті атаулары болып. Мысалы қарайық бекіту. Яғни A және B бүтін сандардың қосу, азайту, көбейту және бөлу операцияларын орындап көрейік. Ол үшін біз ең бірінші бастау үшін бізге кітапхана, яғни include stream, яғни енгізу және шығару кітапханасын пайдаланамыз. This is namespace std int main. Бұлар сіздер жақсы білесіздер. Және int a b plus minus көбейту бөлу деген мәні. Бұлар айнымаларды сипаттап отырды. Cout input a және b. Бұлар енгіземіз. Және sin a және b. Енгізілген мәтіндерді a мен b-ға меншікте болып табылады. Плюс жазамыз a плюс b минус a минус b. Яғни a көбейту, яғни a көбейту b және a бөлу b. Бұлар есептеу және формула сияқты. Келесі. Сяутпен қосу плюс шығарамыз. Және азайту минус шығарамыз. Көбейту минус шығарамыз. Және бөлуді шығарамыз. Return 0 деп жазылған. Яғни бұл нәтижелерді шығару. Енді көшіріп алып программаны көрейік. Программаға көшіріп қойдық. Перне тақтадан F4 F5 батырмасын бастайық. Басқан кезде бізде дұрыс деген программа шығады. Оны да дейміз. Және бізге қара экран шығу керек. Input A, B деп шықты. Бұл жерге екі сан енгізіліңіз кез келген. Соларды қосып, көбейтіп, бөліп береді екен. Енгізейік біз. 6 мен 5 11 қосқан кезде 2. Қосты, азайтты, көбейтті, бөлді. Және 4-ті. Дұрыс біздің программамыз. Енді үйге тапсырма. P2 A плюс B өрнегін шешу үшін программа құрып келу үйден балалар. Назарларыңызға рахмет.